Сәлеметсіздер ме, қымбатты оқушылар? 6-шы сыныптың қазақ тілі сабағына қош келдіңіздер. Бүгінгі сабақта ғылым мен технология жетістіктері бөліміндегі Қазақстан ғылымы тақырыбымен және грамматикалық тақырып бойынша сөйлем соңына қойылатын тыныс белгілерімен таныс боласыздар. Бүгінгі сабағымыздың мақсатына назар аударайық. Коммуникативтік жағдаятқа сай ресми сөздер мен тіркестер, дайын тіркестер мен терминдерді орынды қолданып, диалогке қатысу, ойын анық жеткізу. Қазақ тіліндегі тыныс белгілердің түрлері мен қызметін түсіну, дұрыс қолдану. Бағалау критерийлері. Дайын тіркестер мен ресми сөздерді, терминдерді орынды қолданып, диалог құрастырады. Тыныс белгілерді орынды қолданады. Балалар, сабағымызды бастамас бұрын, экрандағы мына сұрақтарға назар аударайық. Осы сұрақтар төңірегінде ой қозғап көрейікші. Ғылым мен білімнің айырмашылығы неде? Адам ғылымды қалай игереді? Білімді болу үшін не істеу керек? Я оқушылар. Оқу енемен құдық қазғандай демекші, білім жолы қиын жол. Көп оқып, жалықпай, талмай ізденген адам ғана ғылымның шыңына жетеді. Адамның ғылымға деген қызығушылығы не бір ғылыми жаңалықтардың ашылуына негіз болары сөзсіз. Оқушылар, бүгін біз сөйлем соңына қойылатын тыныс белгілерді дұрыс қолданып үйренеміз. Олай болса, ережені еске түсіріп өтейік. Сөйлем соңына қойылатын тыныс белгілердің бірі – нүкте. Нүкте – сөйлеуге қатысты бір сөйлемді басқа сөйлемдерден ажыратып, бір ойды екінші оймен шатастырмау үшін қолданылады. Бұл жерде ескеретін нәрсе – кез келген сөйлемнен кейін нүкте қойыла бермейді. Ол тек жай сөйлем, немесе құрмалас сөйлем түрінде жұмсалған хабарлы сөйлемдерден соң қойылады. Мысалы, халықтар бейбітшілік үшін күреседі. Биолог дұрыс синтезделмесе, организмнің қалыпты жұмыс істеуі бұзылады. Келесі сұрау белгісі, балалар. Сұрау белгісі сұраулы сөйлем соңына қойылып, оны сөйлеуге қатысты басқа сөйлемдерден ажыратып көрсету үшін қолданылады. Мысалы, өткен жылы рекорд жасаған кім екен? Келесі леп белгісі. Леп белгісі лепті сөйлемдермен кейбір оқшау сөздерден соң қаратпа, одағай сөздерден кейін қойылады да, оны сөйлеуге қатысты басқа сөйлемдерден ажыратып көрсету үшін қолданылады. Мысалы, сапқа тұрыңдар, жолдастар. Жасасын ерікті адамдардың мерамы. Жасасын бірінші май. Көп нүкте. Көп нүкте белгілі бір себептермен ойдың аяқталмай қалғандығын, немесе айтылмақшы пікірдің толық айтылмағандығын білдіру үшін қойылатын тыныс белгі. Мысалы, не болды? Мені қара басты. Құлаттым. Нені құлаттың? Баланы. Міне оқушылар, бұл тыныс белгілер даралаушы қызмет атқарады. Құрметті оқушылар, енді тыңдалым мәтіні бойынша жұмыс жасайық. Мәтінді мұқият тыңдаңыздар. Мәтін бойынша сұрақ жауап құрастырыңыздар. Алдымен мәтінді мұқият тыңдайық оқушылар. Қазақ ұлттық ғылым академиясы. 1938 жылы КСРО ғылым академиясының қазақстандық бөлімі ашылып, ол 1946 жылы Қазақ КСР-ның ғылым академиясы болып қайта құрылды. 1990 жылға қарай академия жанында 50-ден астам ғылыми зерттеу институты болып, оларда ғылымның барлық бағыттары бойынша 10 мыңнан аса ғылыми қызметкер жұмыс жасады. Академияның тұңғыш президенті,
көрнекті қоғам және мемлекет қайраткері, танымал ғалым, лениндік және мемлекеттік сыйлықтардың иегері, академик Қаныш Имантайұлы Сәтбаев болды. Қазақстан ғылымының ондаған жылдар ішіндегі даму жолында республика ғалымдары әлемдік маңызы бар жаңалықтар ашты. Қаныш Сәтбаев, Мұхтар Әуезов, Дінмұхамед Қонаев, Әлкей Марғұлан, Манаш Қозыбаев, Мұрат Жұрынов секілді ғалымдар Қазақ ғылым академиясының мақтанышына айналды. Қазақ ұлттық ғылым академиясында 43 ғылыми мекеме, олардың ішінде 38 ғылыми зерттеу институты жұмыс істеді. Академияда ғарыш, ядролық физика, жоғары энергия физикасы, информатика, радиоэлектроника, гуманитарлық және қоғамдық ғылымдар, тарих пен этнология, әдебиет теориясы салаларында күрделі зерттеулер жүргізілді. Енді оқушылар экранда берілген дескрипторларды негізге ала отырып, сұрақ-жауап құрастырыңыздар. Сәттілік, балалар! Балалар, тапсырманы орындап болсақ, жауабымызды салыстырып көрейік. Қазақ КСР ғылым академиясы қай жылы құрылды? 1946 жылы құрылды. Академияның тұңғыш президенті кім болды? Қаныш Имантайұлы Сәтбаев болды. Қазақ ғылым академиясының мақтанышына айналған ғалымдарды атаңыз. Қаныш Сәтбаев, Мұхтар Әуезов, Дінмұхамед Қонаев, Әлкей Марғұлан, Манаш Қозыбаев, Мұрат Жұрынов. Академияда қандай салалар бойынша зерттеулер жүргізілді? Академияда ғарыш, ядролық физика, жоғары энергия физикасы, информатика, радиоэлектроника, гуманитарлық және қоғамдық ғылымдар, тарих пен этнология, әдебиет теориясы салаларында күрделі зерттеулер жүргізілді. Міне оқушылар, сіздер де осы тәрізді сұрақ-жауап құрастырды деп ойлаймын. Жарайсыздар. Оқушылар, келесі тапсырмада тыңдалым мәтінінен іріктеліп алынған ресми сөздер мен сөз тіркестеріне, терминдерге назар аударыңыздар. Экранға мұқият қарайық, балалар. Ғылым, ғылым академиясы, ғылыми зерттеу институты, танымал ғалым, Қазақстан ғылымы, ғарыш, ядролық физика. Енді осы іріктеліп алынған дайын сөздер мен сөз тіркестерін қатыстыра отырып, елімізге белгілі ғалымдардың бірімен диалог құрастырайық. Тапсырма орындауда тыныс белгілерді орынды қолданыңыздар, балалар. Алдымен тапсырманың дескрипторларына назар аударыңыздар. Сәттілік, балалар! Оқушылар, диалог құрастырып болсақ, жауабымызды салыстырайық. Академик Мұрат Жұрыновпен сұхбат. Қазақстан ғылымының дамуы қандай деңгейде? Web of Science мәліметтер қорының 2009-2013 жылдар аралығында ғылыми мақала жариялаған елдердің рейтингісінде 233 орынның ішінде 94-ші орындамыз. Зерттеу барысында аталған жылдар аралығында қазақстандық жарияланымдардың басым бөлігі ядролық физика ғылымының үлесіне тиіп, 1238-ді құраса, өмір сүру және биомедицина туралы мақалалар 708-ді, техникалық ғылымдар бойынша жарияланған ғылыми зерттеу жұмыстар 547-ні құрады. Ал төменгі көрсеткіш, яғни 12,52% әлеуметтік ғылымдар, өнер және гуманитарлық ғылымдардың үлесіне тиіп отыр. Біздің елдегі қай ғылым саласы бойынша әлемді мойындатуға мүмкіндігіміз бар? Еліміздегі табиғи байлықтарға байланысты геология, металлургия, химиялық технология, ядролық физика, ғарыш, жаратылыстану салаларындағы зерттеу жұмыстары өте жақсы әлгерледі.
Әсіресе, елімізде химия саласында жүрген ғалымдардың зерттеулері химия саласының дамуы үшін жаңа мүмкіндіктер ашуда. Ұлттық ғылым академиясының академигі Серғазы Әдекенов ойлап тапқан өсімдік шикізатының негізінде емдік дәрі-дәрмектердің жаңа буынын өндіру саласындағы ғылыми бағыт әлемдік деңгейде мойындалды. Қатерлі ісікке қарсы арглобин дәрісі, паразиттерге қарсы саусалин дәрісі қолданысқа енгізілді. Не себепті гуманитарлық ғылым саласы жаратылыстану ғылымынан кенже қалып келе жатыр? Екі саланың құрылымы мен халықаралық әлемдік сабақтастықтары әртүрлі. Жаратылыстану ғылымының саласы өндіріспен ұштасып жатады. Қазіргі кезде гуманитарлық сала жаңа серпінмен дамып жатыр. Рухани жаңғыру, ұлттық код, латын әліпбиіне көшу секілді тағы басқа тәсілдер ғылыми тұрғыдан жүзеге асып жатыр. Оқушылар, сіздер де тыныс белгілердің қолданылуына мән беріп, диалогты жоғары деңгейде құрастырды деп ойлаймын. Жарайсыздар. Олай болса, балалар, бүгінгі өтілген тыныс белгілерді қаншалықты меңгердік екен? Келесі тапсырмада берілген сөйлемдердің тыныс белгілерін тауып, не себепті қойылғанын анықтап, сәйкестендіріңіздер. Экранға назар аударайық. Балалар, бірінші сөйлемді оқиық. Осыдан қара кешке дейін. Я, оқушылар, не байқадыңыздар? Сөйлем соңына қандай тыныс белгі қойылады екен? Дұрыс айтасыздар, бұл сөйлемде айтылмақшы ойдың белгілі бір себептермен айтылмай қалғандығы байқалып тұр. Сол себепті сөйлемнің соңына көп нүкте қойылады екен. Жарайсыздар. Келесі сөйлемге назар аударайық. Еліміздегі ғылым саласы өркендеп, дамып, жаңа белеске көтерілуде. Ал бұл сөйлемде не байқадық? Сөйлем қандай тыныс белгіні қажет етіп тұр? Әрине, дұрыс айттыңыздар, балалар. Сөйлемдегі ой толық аяқталып тұр. Сөйлем тиянақты ойды білдіреді. Сондықтан сөйлем соңына нүкте қойылады. Жарайсыздар. Үшінші сөйлемді оқиық. Мен де атақты ғалым болсам ғой. Бұл сөйлемде, балалар, біз айтушының көңіл күйін, құлшынысын, қиялы мен арманын сеземіз. Сондықтан дұрыс айтасыздар. Бұл сөйлем лепті сөйлем екен. Сөйлем соңына леп белгісі қойылады. Соңғы сөйлемге назар аударайық. Қазақ ұлттық ғылым академиясы қай қалада және қай көшеде орналасқан? Сөйлем қандай тыныс белгіні қажет етіп тұр? Дұрыс айтасыздар, балалар. Сөйлем сұрау белгіні қажет етіп тұр. Жарайсыңдар, оқушылар. Құрметті оқушылар, сіздер алдағы сабақтарда сөйлем соңына қабаттасып қойылатын тыныс белгілермен де таныс боласыздар. Сондықтан да бүгінгі сабақта меңгерген сөйлем соңына қойылатын тыныс белгілерді пысықтап жүреді деген сенімдемін. Құрметті оқушылар, сабағымыздың қорытынды бөліміне де келіп жеттік. Сабағымыздың соңын мақал-мәтел жарысымен аяқтайық. Кім қаншалықты білім туралы мақал-мәтел біледі екен? Мен мақал-мәтелдің бастапқы сыңарын айтамын, ал сіздер екінші сыңарын табасыздар. Бірінші мақал-мәтел. Білім басы бейнет, екінші сыңар қалай екен? Дұрыс айтасыздар. Соңы зейнет. Екінші мақал-мәтел. Жердің сәні егін. Екінші сыңар қалай екен? Дұрыс айтасыздар. Ердің сәні білім. Келесі. Білетінің бір тоғыз. Жарайсыздар. Білмейтінің 99. Соңғы мақал мәтел. Ақыл азбайтын тон. Дұрыс айтасыздар. Білім таусылмайтын кен. Жарайсыздар, оқушылар. Оқушылар, шынымен де
оқу білім еш уақытта тозбайды. Білуге, үйренуге құштар болыңыздар. Ғылым теңізінің тереңіне сүңгіп, түбінен білім маржанын тере біліңіздер. Міне оқушылар, сіздер бүгінгі сабақта Қазақ ұлттық ғылым академиясының тарихы жайлы білдіңіздер. Ресми сөздер мен тіркестерді, терминдерді орынды қолданып, диалог құрастырдыңыздар. Сөйлем соңына қойылатын тыныс белгілердің емлесін білдіңіздер. Білім, ғылым жайлы мақал мәтелдерді еске түсірдіңіздер. Олай болса оқушылар, бүгінгі сабағымызды Абай аталарының мына өлеңімен аяқтаймын. Болмасаң да ұқсап бақ, бір ғалымды көрсеңіз, ондай болмақ қайда деп айтпа ғылым сүйсеңіз. Дүниеде өзі, малды өзі, ғылымға көңіл бөлсеңіз. Я, балалар, ғылымды сүйіңіздер, білімге құштар болыңыздар. Ғылым іздеуде қанаттарыңыз талмасын. Осымен сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Қош, сау болыңыздар.